Саламатсыздар ма? Бүгінгі логика және есептеу пәні бойынша оқылатын бірінші дәрістің тақырыбы жиын, жиындарға қолданылатын амалдар. Дәріс жоспарына тоқталатын болса, бірінші қарастырылатын сұрақ жиын және оның элементтері. Екінші жиындарға қолданылатын амалдар. Үшінші жиындардың декарттық көбейтіндісі. Осы дәріс бойынша ұсынатын әдебиеттерді экранға шығарып қойып отырмын. Яғни 70 математикалық логика және дискретті математика кітабын қарастыруларыңызға болады. Талипова МЖ дискретті математика қысқаша дәрістер жинағы 2016 жылы шыққан. Ақберден Балгужинова математикалық логика және дискретті математика 2011 жылы шыққан. Және Чашкин дискретная математика 2012 жылы шыққан. Осы әдебиеттерді қарастыруларыңызға болады. Жалпы жиын ұғымы және оның элементтері. Жиын ұғымы математиканың алғашқы ұғымдарының қатарына жатады. Жиын деп объектілердің, яғни заттардың бірыңғай тұтас болып қарастыратын кез келген жиынтығы аталады. Жиын сөзі математикалық термин. Ол күнделікті кездесіп жүрген жинақ, коллекция, жиынтық, әулет және тағы сол сияқты сөздердің жалпылама баламасы ретінде қолданылады. Жиындар элементтерден құралады. Жиындардың элементтері аталып беріледі, немесе сол жиын элементтеріне ғана тән қасиет, яғни белгісі көрсетіледі. Жиынды латынның бас әріпімен белгілеп, оның элементтерін фигуралық жақшаның ішіне алып жазу келісілген. Мысалы, планета сөзіндегі әріптер жиынын па әріпімен белгілесе, онда па тең болады, фигуралық жақшаның ішіне әріптерді жеке-жеке жазамыз. А, па, Н, Л, Е, Т. Немесе, бұл жиынды, яғни па жиынын, Т, П, Н, Л, Е, А деп те жазуға болады. Бұл жерде элементтердің жиындағы ретін әртүрлі жолмен жазуға болады. Жиындар шектеулі және шектеусіз жиын болып бөлінеді. Мысалы, цифрлар жиыны А шектеулі жиын. Оған 10 элемент енеді. Яғни, біз енді цифрлардың санын шектеулі екенін білеміз. 0-ден 9-ға дейін, яғни 10 цифр. Егер оның элементтерінің санын жазып көрсететін болса, онда N жақшаның ішіне A тең болады, 10 деп көрсетуіміз болады. Ал натурал сандар жиыны N, ол шектеусіз жиынға жатады. Егер жиында бірде бір элемент болмаса, оны бос жиын деп атайды. Және бос жиынды төмендегідей түрде белгілейді. Жалпы жиындардың байланыстары мен арақатынастары Эйлер дөңгелектері арқылы кескінделеді. Мысалы, Б жиыны С, Д, Е элементтерінен тұратын болса, А жиыны А, Б, С, Д, Е элементтерінен тұратын болса, Б жиыны А жиынының ішкі жиыны екені Эйлер дөңгелектері арқылы төменде кескінделген. Сыртында А жиыны, ішінде Б жиынының элементтері жатады деген сөз. Жиындар арасындағы қатынастарды екі топпен қарастыруға болады. Яғни жиындардың элементтерінің қиылысуы немесе қиылыспауы. Төмендегі мысалдардан бірінші қарастыратын болатын болса, А жиынының элементтері А, Д, С, Д. Ал Б жиынының элементтері 1, 2, 3. Бұл екі жиын қиылыспайды, яғни ортақ элементі жоқ. Ал қиылысатын жағдайына қарайтын болсақ, А жиынының элементтері А, Б, С, Д. А, Б жиынының элементтері А, Е, Ф, К. Осы екі жиынды қарастыратын болсақ, бұл жерде екеуіне де ортақ А элементі бар. Яғни, мына А және Б жиындары қиылысатынын көруге болады. Келесі, А жиынының элементтері 1, 2, 3.
Бұл жиынның элементтері 1, 2, 3, 4. Яғни А жиыны Бұл жиынның ішкі жиыны болып тұр. Қиылса және ол ішкі жиын. Келесі жағдайда А жиыны 2, 4, 6, 8 деген элементте тұрсын. Ал Бұл жиыны 8, 6, 4, 2. Бұл жерде бұл екі жиындар қиылса және олар беттесіп кетеді екен. Мына жердегі жазуға назар аударатын болсаңыздар, алдыңғы слайдта айтып кеткендей, жиындардың элементтерінің жазылу реті сақталынбаған, міндетті емес сақталу. Жиындар арасындағы қатынастарға мысалдар келтіретін болса, мысалы бірінші, А жұп сандар жиыны болсын, Б үшке еселі сандар жиыны болатын болсын. Төменде А жиыны элементтерін 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ал Б жиынның элементтері 3, 6, 9, 12. Енді осы жерлерде біз 6 мен 12-нің 2 жиында да бар екенін көреміз деп. Яғни бұл 2 жиын қиылса. Екінші мысал, А квадраттар немесе шаршылардың жиыны болсын. Б тік төрт бұрыштар жиыны. Кез келген шаршы тік төрт бұрыш болады. Бірақ керісінше болуы мүмкін емес. Кез келген тік төрт бұрыш ол шаршы бола алмайды. Жиындарға қолданылатын амалдар. Яғни бірінші жиындардың қиылысуы. Жиындардың қиылысуы дегеніміз А жиынында да, Б жиынында да жататын элементтерден және тек солардан ғана тұратын жиын А мен Б жиындарының қиылысуы деп аталады. Және мынадай өрнегімен белгіленеді. А мен Б-ның қиылысуы. Екі жиын белгісін А жиыны 2, 4, 6, 8 және Б жиыны белгісін 5, 6, 7, 8, 9. Осы екі жиынның қиылысуы 6 және 8 деген элементтен тұр. Екінші жиындардың бірігуі. А мен Б кез келген жиындар болсын. А немесе Б жиындарының кемінде біреуінде жататын элементтерден және тек солардан ғана тұратын жиын А мен Б жиындарының бірігуі деп аталады және мынадай өрнегімен белгіленеді. Мысалы А жиынының элементтері 26, 39, 5, 58, 17, 81 болсын. Ал Б жиынының элементтері 17, 26, 58 болсын. Осы екі жиынды біріктіретін болсақ, бізде 26, 39, 5, 58, 17, 81. Яғни қайталанатын элементтер тек бір рет қана жазылатын көрінеді. Осы жиындардың қиылысуы мен бірігуінің кейбір заңдылықтарына тоқталайық. Бірінші, А мен Б-ның, яғни А жиыны мен Б жиынының бірігуі, ол Б жиыны мен А жиынының бірігуіне тең болады екен. Яғни орын ауыстырамыз. Екінші, А және Б жиындарының қиылысуы, ол Б және А жиындарының қиылысуына тең болады екен. Үшінші, А, Б, С кез келген жиындар үшін мынадай заңдылықты орындалатынын көруге болады. А мен Б-ның қиылысуы мен С-ның қиылысуы тең болады. А-ның Б мен С-ның қиылысуының қиылысуына тең болады екен. Және олардың графикалық түрде кескінделуін төмендегі суреттен көре аласыздар. Кез келген А, Б, С жиындары үшін А мен Б-ның бірігуі Ның С мен бірігуі тең болады, А мен Б мен С-ның бірігулерінің бірігуінен тең болады екен. Келесі бесінші заңдылық, А мен Б-ның бірігуі мен С-ның қиылысуы, А мен С-ның бірігуі және Б мен С-ның қиылысуларының бірігуінен тұр. Келесі, А мен Б-ның қиылысуының С мен бірігуі, А мен С-ның және Б мен С-ның бірігулерінің қиылысуы.
Енді жиындардың айырымына тоқталайық. А жиынының Б жиынында жатпайтын дай элементтерден тұратын жиын А жиыны мен Б жиынының айырымы деп аталады және мынадай белгімен белгіленеді. Яғни А мен Б-ның айырымы элемент А жиынына тиісті, бірақ Б жиынына тиісті емес. Мысалы қарастырайық. Егер А жиынының элементтері 1, 2, 3, 4, 5, Б жиынының элементтері 1, 5 болатын болса, онда А мен Б-ның айырымы 2, 3 болады. Екінші, А жиыны 0, 1, 2 деген элементтен тұрсын, Б жиыны минус 1, 2, 3 элементтерінен тұратын болсын. А мен Б-ның айырымы 0 мен 1 болады екен. Ал керісінше Б мен А-ның айырымы минус 1 мен 3 болады. А және Б жиындарының декарты көбейтіндісі бірінші компоненті А жиынына, екінші компоненті Б жиынына жататын жұптар жиыны аталады. А мен Б-ның декарты көбейтіндісі төмендегі түрде белгіленеді. Мысалы, егер А жиынының элементтері 1, 3, 5, Б жиынының элементтері 2, 4 болатын болса, онда осы екі жиынның декарты көбейтіндісі мынадай жұп элементтерден тұрады. 1 мен 2, 1 мен 4, 3 пен 2, 3, 4, 5 пен 2 және 5, 4 деген элементтерден тұрады екен. Осы декарты көбейтіндісінің қасиеттеріне тоқталатын болсақ, бірінші, А мен Б-ның декарты көбейтіндісі, Б мен А-ның декарты көбейтіндісіне тең болады. Яғни, орын ауыстыру заңына бағынбайды. Сол сияқты, А мен Б-ның декарты көбейтіндісінің С мен декарты көбейтіндісі, А мен Б мен С-ның декарты көбейтінділердің көбейтіндісіне тең бола алмайды. Яғни, терімділік заңына да бағынбайды. Ал үшінші заң, А мен Б-ның бірігуінің С мен декарты көбейтіндісі, А мен С-ның декарты көбейтіндісі және Б мен С-ның декарты көбейтіндісінің бірігуінен тұрады екен. Жалпы жоғарыда айтылып кеткен жиындардың графиктік бейнеленуіне тоқталуымызға болады. Мысалы, А жиыны 2, 4, 6 деген элементтен тұрсын. Б жиыны 1 мен 3-тен тұратын болсын. Осы екеуінің декарты көбейтіндісі келесі элементтерінде тұрады. 2 де 1, 2 де 3, 4 де 1, 4 де 3, 6 де 1 және 6 де 3. Және де екінші мысалды қарастыратын болсақ, А жиыны 1 мен 5-тің арасында жататын болсын интервалда, Б жиыны 3, 5, 7 деген элементтерден тұратын болсын. Екеуінің декарты көбейтіндісін қарайтын болсаңыз, төмендегі мысалдан көруге болады. Үшінші, А жиынының элементі 1, 2, 3, Б жиыны минус 1 мен 3-тің арасындағы элементтер болсын. Үш жерде олардың декарты көбейтіндісі 1 де минус 1, 1 де 3, 2 де минус 1, 2 де 3, 3 де минус 1, 3 де 3 болатындығын көруге болады. Және сол сияқты мына экранда көрсетілген мысалдарды қарап шығуларыңызға болады. Енді сабағымызды қорытындылау үшін блиц тест алғым келіп тұр, 4 сұрақтан тұратын. Бірінші сұрақ. Жиын дегеніміз не? Жауапты. Бір типті, бір-бірімен байланысқан объектілердің жиынтығы. Ешқандай элементтері жоқ жиын. Декарты көбейтінді, ішкі жиын. Әрине, жауап бірінші болып есептеледі. А, жауап. Екінші сұрақ. М жиыны дегеніміз не? Бұл бір типті бір-бірімен байланысқан объектілердің жиынтығы. М жиынының элементтері деп аталатын кейбір объектілердің жиынтығы. М жиынының барлық ішкі жиындары. М жиынының бірігуі.
жауап, Б жауабы. М жиынының элементтер деп аталатын кейбір объектілердің жиынтығы. Үшінші сұрақ. А жиынының барлық элементтері Б жиынына жататын болса, ол қалай аталады? А жиыны Б жиынының сыртқы жиыны деп аталады. Б жиыны А жиынының сыртқы жиыны деп аталады. А жиыны Б жиынының ішкі жиыны деп аталады. Б жиыны А жиынының ішкі жиыны деп аталады. Дұрыс жауабы С. А жиыны Б жиынының ішкі жиыны деп аталады. А жиыны 3-4 деген элементтен тұрсын. Б жиыны 4-5-6. Осы екі жиынның декарты көбейтінісін жазыңыздар. Дұрыс жауап. А жауап. 3-4, 3-5, 3-6. 4-4, 4-5, 4-6. Назарларыңызға рахмет.